Бүгін Ауған соғысының бір топ ардагері офицерлер үйінің маңына жиналып, америкалық тексеру бекетін алып тастауды талап етті. Осыдан екі ай бұрын офицерлер үйі жанына бақылау өткізу бекеті қойылған. Ауған соғысы ардагерлерінің айтуынша, тосыннан қойылған бекетте аулаға кіретін көліктер әбден тексеріледі. Бұл әсіресе көлік иелері мүгедек ардагерлердің намысына тиеді. Сондықтан тосыннан туындаған түсініксіз мәселеге жауап іздеу мақсатында ардагерлердің үйлестіру кеңесі мен Ауған соғысының ардагерлері ақш бас консулдығының өкілін шақыртты. Алайда консулдық өкілі көңіл көншітер жауап бермеген соң оған ресми түрде консулдық атына жазылып көптің қолы қойылған үндеу тапсырылды. Офицерлер үйінің тұрғанына 30 жылдан асты. Содан бері еркін кіріп шығушы едік. Екі айдан бері мына бекет пайда болды. Бұл тексеру бекеті қандай мақсатта тұр? Ұлы Отан соғысы мен Ауған соғысының ардагерлерінің көліктерін қандай негізге сүйеніп тексересіздер? Әртүрлі топтағы мүгедек ардагерлерді еш себепсіз қозғалуға мәжбүрлейсіздер. Бұл бекет нені күзетеді? Мен сіздердің ақш бас консулдығына жолдаған хатты ғана алуға өкілеттімін. Өкінішке орай мұнда келтірілген еш сауалға жауап беруге құқығым жоқ.